Арменияда басқарудың парламенттік жүйесі енемен жоқ па? Күлі елді мазалаған осы сұрақтың жауабы екі күннен кейін белгілі болады. Қазір армян қоғамы екі жікке бөлініп, әрқайсысы өз ұстанымдарын дәлелдеп жатыр. Қолдағанда референдум биліктің орталықтандырылған жүйесінен арылып, дауларды сот арқылы шешетін тәуелсіз институт құруға және оппозицияны ықпалын арттыруға жол беретініне сенімді. Ал қарсы жақ бұл пікірді түбегейлі теріске шығаруда. Екі тарап көзбе-көз тілдесіп, тіпті тікелей эфирде көрсетілген «Ия жоқ» атты телебағдарламаға да қатысқан екен. Елдің орталық сайлау комиссиясы берген деректерге сенсек, желтоқсанның 6-сы күні Арменияда 1997 сайлау орталығы ашылып, 2,5 миллионнан астам адам дауыс береді. Ал референдумның барысын 3 мыңнан астам халықаралық және жергілікті бақылаушылар қадағалайтын болады.